Мектеп-лицей тәлімгерлерінің өнерін қонақтарға танысырып жүрген 9-шы сынып оқушысы Диана Шайбекова. Оның айтуынша мектеп физика-математика бағытында болғанымен оқушылар шығармашылықпен белсенді айналысады. Себебі есеп қисаппен ғана уақыт өткізу бала өмірін бірізді етеді, дейді ол. Мен осы мектептің оқушысы боламын, интеллект мектебінің. Бұл жерде мен алдымен көрсетім келеді сіздерге. 6-шы басын оқушысы Раянаның қолдан сөйтті. Біз қыздар сәнге өте қызығады және де өздерінен қолдан жасауға көбірек тырысады. Бұл жерде мен сіздермен осылай сөйтеді жасаған. 9-шы А сынып оқушысының жасаған туындылары, бұл смаладан жасалған. Бұны бізге алдымен химияда үйреткен болатын, және де ары қарай бұны біздің оқушыларымыз, яғни 9-шы А сынып оқушысы Ахметова Айша өз қолдарынан жасайды. Сән көрсетілімінде оқушылар төрт түрлі киім үлгісін көрсетті. Олар әр стилде 10-ға жуық костюм әзірлеген. Көпшілікке қыздардың қиялынан туған спортқа арналған мектеп формасы, еркін көше стиліндегі киім және ұлттық көйлектер ұсынылды. Математиктер үшін фантазияның орны ерекше екенін ескерген мектеп ұжымы жас дизайнерлерге барынша еркіндік бергенін айтады. Балалар жылындағы оқушылардың шығармашылығын шыңдау дамыту сол болып табылады. Бүгін біздің іс-шарамызға Қаратау ауданының әкімдіктері, әкімшілігі және қалалық білім басқармасы және осы Қаратау ауданында орналасқан мектеп директорлары, яғни пән мұғалімдері, технология пән мұғалімдері, ата-аналар арнайы қатысып отыр. Айта өтек, физика-математикалық бағыттағы лицей өткен жылы ашылған. Озат оқушылар үшін білім ордасында тегін оқуға мүмкіндік қарастырылған. Яғни мектеп грантын жеңіп алу үшін балалар арнайы тестілеуден өту қажет. Бүгінде аталған лицейде 300-ге жуық оқушы тереңдетілген білім алып жатыр. Лаура Сарман, Айбек Бекбау, Нарньюс.